Бақтырыңыздар, құрметті көрермендер, каналға қош келдіңіздер. Бүгінгі түсірілімде көктем айында қазірдана не өсіп жатыр бұйыртса. Және де не егетін боламын, сонымен бөлісетін боламын. Алдарыңызда көріп тұрсаңыздар, міне кішкентай жапырағымен бұл сары земляника, яғни сары клубникамыз қыстан шықты, жайлап бүкіл жапырақтар қазір көрсем, міне жайлап шығып жатыр. Бұл енді бұйыртса көктесе тағы да перзат кісем келіп тұр, себебі есі ғана еккен болатынмын. Дегенмен де бұл жерге мен уже басқа нәрсе еген дептім, сол себептен бұны алып тастайтын болармын. Смородиналарымызға келетін болса, смородинамыз тұқымнан шыққан смородина керемет болып көктеп жатыр. Бұйыртса міне бастан барлығын кесіп тастаған болатынмын. Одан кейін крыжовник жаман емес, бұл да кішкентай ширену арқылы көбейткен крыжовнигім. Оның қасында күзде еккен дикий виноградтар бар. Так, бүршік жайын деп тұрған сияқты, жаман емес деген сонда, сондықтан оны алып кетті деген сөз болар. Көріп тұрсаңыздар, жайлап бүршік жайын деп тұру. Өзімнің яғни дикий виноград, бұл жабайы виноград, яғни қалай болса шырмақ тәрізді болып тұрады, өте әдемі болып тұрады. Сол себептен өсірдім. Оның дәнін ешқашанда жеуге болмайды. Және де осындай Шымкент жақтарда білмеймін неге айтатын, жусай деп атады, иә, мынаны. Өте керемет, жылда шығып жатыр, осылай көбейіп, міне. Өте керемет, қазір алып біз бұйыртса салатқа қосатын боламыз. Сіздер көрмей білемін, міне хризантемалар еккен болатын, былтыр кішкентай. Шыға ма шықпай ма, түбінен белгілі болады, ол көбінесе түбінен шығады. Одан қасында ержі малина бар, ежевик деп атайды. Өте керемет, барлығын кесіп тастады, мен бұйырса мына жерлерінен шығатын болады. Айтпақшы, міндетті түрде сажынсысы, яғни шыбығы сатылады. Осындай мен көріп тұрсаңыздар, өте керемет. Фокус болмай тұр. Жапырақтарын барлығы шығып жатыр, өте керемет. Яғни кез келген жерге алып кетеді. Көріп тұрсаңыздар, міне. Көрдіңіздер ғой, яғни кез келген ауылға болсын жіберетін боламын бұйыртса. Одан кейін кеше ғана міне сентябринка деп аталады, яғни сентябринканың бұл ақ түрі өте күзде гүлдейді, яғни хризантема мультифлора сияқты тезектерін өздерін кеше заказ берген кезде келген болатын. Көріп тұрсаңыздар, бұл да қыстан алған есен шықты, бірақ мен басқа жерге отырғызғаннан кейін осы жерде қалдыратын боламын. Есік алдына отырғызғаннан кейін есік алдын қозғауымызға тура келді, дөңгелекке сондықтан жерге отырғыздым. Ұсақ-ұсақ жапырақтар шығады, дегенмен бұл қыстан аман есен шықты деген сөз. Және мен хризантема міне корейский бар, обычный горшокқа отырғызып қойдым. Бұны да алуға тура келді, осы отырғызып қойдым. Астынан бұйыртса шығатын болады. Мына жерде мен жайлап ашып жатырмын, мен ашып жатырмын, көресіздер. Мелиссаны ашып жатырмын. Бірақ мен мелиссаны қыстан кеше не істеген болатынмын. Өзім жаңағы сақтаған болатынмын. Соны егер мен істетсем, тағы шығатын болар деп ойдамын. Көріп тұрсаңыздар, өліп қалған тірлеген, оны білмеді екенмін. Одан кейін лук шнит, яғни кішкентай луктар өте керемет болып шығып жатыр. Міне қараңыздаршы. Кеше күзде ғана перзатка істедім, яғни ауыстырып. Бұл деген әдемі болып гүлдейді, және де несі де пайдалы салаттарға, әдемілеуге өте керемет. Бұнда несе сеңіздер де болады, міндетті түрде егіңіздер. Бақпақтарда емес, тауықтардан ауыспайды, бізде тауықтарға, малға береміз. Виноградқа келетін болса, виноградты әзір ашпаймыз, себебі бесқонақ деген сияқтылар, салқындау деген бар. Аяз күтілеу дейді, сол себептен қозғамай отырмын. Кәдімгі шөппен және де жапырақтармен жабылған. Вишня талдары, міне осындай сіздерге жіберіп жатқан вишня талдары міне өте керемет гүлдеп жатыр. Кеше оны астан барлығын ақтап, осылай шықты. Мен де обработка жасау керек, себебі бүршік жармай тұрып, міне обработка істеу керек болып тұр. Себебі қазір көрсетейінші. Сливада жайлап бастап уже құмырсқалы шыққан. Құмырсқа ол не? Тіләні тасушы, сол себептен осылай обработка істеу керек болып тұр. Мүмкін әлі оянбағандықтан міне обработка істеу керек. Және де осындай вишнядан бөлек абрикостарында осындай шыбықтары бар, бұйыртса аламын десеңіздер. Клубникалар келетін болса, міне клубникалар өте көп керек десеңіздер. Скидкамен болып жатыр 10 теңгеден. Яғни сіздер 100 теңгеге 10 штук аласыздар. Бірақ минимальный 100 штук болады, себебі қанша дегенмен ол мен 100 теңгеге бола салып отырмаймын басқа жаққа, сол себептен
Менде майненің өзі 100 штук болады, яғни 1000 теңгеге 100 штук болады. Не көріп тұрсаңыздар. Және де доставкасы бар деген сияқты. Сіздер ұтылмайсыздар деген ойдамын. Міне бұл жерде сорттары араласқан түрі, яғни Виктория, Зингана, сосын тағы біреу бар, ұмытып қалыптым. Яғни 3 түрлі сорттар, өте ірі болатын. Бұл жерде просто барлығы көріп тұрсаңыздар, бөлек-бөлек егу керек. Менде көбінесе осылай қосылып кетті. Сол себептен егер күтім керек болса, бөлек-бөлек егу керек. Сонда міндетті түрде мен бірінші өнімді солай үлкен қылып алдым. Содан кейін бұл уже қаралмай қалды. Сол себептен сіздерге осылай скидкамен беріп жатырмын. Күтсеңіздер өте керемет. Құлпынай өте керемет. Сіздерге күткен сайын оларда рахметін айтатын болады. Так, малина. Малинаны мен күзде отырғыздым, бірақ атын білмеймін, өкінішке не атау екен. Бірақ көріп тұрсаңыздар, міне бәрі алып кеткен екен. Керемет болып алып кетіпті. Берді гүлдейтін болар. Кішкентай шыбықтан шығарған мен бұларды. Жапивка дейді, сонысына шығарған болатынмын. Қаншадан мен 1, 2, 3, 4, 5 кәдімгідей малина болып тұр. Және де осындай слива талдары бар, барлығы да алып кетті, жылда шығып отқан. Бірақ өкінішке орай сатуға тура келіп тұр. Жерді алуымызға байланысты, сол себептен осындай алатын болсаңыздар, осындай 1,5 метрдей сливалар бар. WhatsApp-қа жазсаңыздар болады, бағасын келісетін боламыз. Так, смородина болды, тұқымдан шыққан смородина, бірақ өте мықты қатты ауырады, жылда қатты ауырады. Өте шамамдан жейміз, то есть осылардан керемет көріп тұрсаңыздар. Бұнда енді обработка жасауымыз керек беріпсі. Вишня талдары міне сіздерге беріп жүрген үлкені, яғни үлкені міне көріп тұрсаңыздар. Осыдан шыққан аты осымен гүлдеп жатыр. Өте керемет, бірсі ерте піседі. Бірақ өте керемет, аман десеңіздер, шындықтан барлығын WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Одан кейін міне клубникаларды көріп тұрсаңыздар, бөлек отырғызғанда қандай алышады, кереметті. Кеше жапырақтарын тазалаттым, мен жапырақтардан тазаладым. Сөйтсе міне жаңа жапырағын тағы да қалып қойды, былтырғы жапырақ. Осылай ескі жапырақтарды міндетті түрде алып тастайсыздар. Міне былтырғы барлығын алып тастайсыз. Осында сөйтсе міне осындай керемет болып шығатын болады. Міне күзде күн салған болатынмын. Күнді өздері керегін осы жерден алады. Төмен салған жоқпын, себебі күйіп кету қаупі бар. Сол себептен мен орталарына салып қойдым. Так, мына жерге білмеймін, сіздер қазір көне ме, көрінбей ме білмеймін. Міне обычно виноградты шыбықтан салып қойған болатынмын. Ол алып кеттім, алып кеткен жоқ, оны өкінішке орай білмеймін, сол себептен ала алмай тұрмын. Бұйыртса сіздермен бөлісетін боламын. Яғни бір орыс апайдан алғанбыз көрші. Ол айтты, просто шыбықты салып қой, сол кезде алып кететін деп. Жарысын, яғни бір жарып тұрған жерге салып, жарысын осылай шығарып қойсаңыз алып кетеді. Негізі былтыр біз бір жылы сөйтіп еккенбіз, сол жерде алып кеткен қара виноград кәдімгі. Бірақ та енді бір көстейді ма барлығы, сол өліп қалды. Енді мен осылай қайтадан қара виноградты өсіре алмай жүрміз. Яғни именно қара виноград дегенде, именно компотқа арналған виноград бар ғой. Соны өсіре алмай жүрміз. Енді жерде бүршіктер бар сияқты, жаман емес, көреміз. Сіздермен бұйыртса бөлісетін боламын. Әрине енді сирен талына да тоқталмасақ болмайды. Сирен тал былтыр бізде аяз болып үсіп кеткен болатын. Міне биыл ішінде гүлі бар, міне көріп тұрсаңыздар, өте керемет. Ешқандай күтімнің қажет жоқ. Міне өздері астын осылай. Кейбіреулер аста бір талып қалады, бізде бір талып қалмайды, осылай. Өзі шығады, өзі гүлдейді. Себебі біз астын уже тазалау мүмкін емес, көріп тұрсаңыздар. Ұсақтары өте көп. Ода керек болсаңыздар, тоже жазсаңыздар болады. Иісі деген керемет болады. Солай каналға жазылуды ұмытпаңыздар, бұйыртса қандай көшеттер екенді сіздермен бөлісетін боламын. Сау болыңыздар.